Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УДС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 26 50 8 702 267 43 93. Армысыз көрермен, эфирде күнделік бағдарламасы, студияда Лиса Аманова. Реке телеарнасы сіздерге 28 қазанға арналған мәдени іс-шаралар туралы ақпаратты ұсынады. Бағдарламамыздың демеушісі Сенім клиникасы сіздерге ыңғайлы болу үшін жұмыс кестесін сағат таңғы 8-ден 20:00-ге дейін ұзартты. Сенім клиникасының амбулаториялық жағдайы асқазан және ішек жолдарын медикаментозды ұйқы жағдайында ыңғайлы ауырсынуды сездірмей қарауға мүмкіндік береді. Сенім клиникасында қабылдау жүргізетін дәрігер Арсенов Иван Борисұлы. ФГДС анестезия беру арқылы жүргізіледі. 53 00 53 50 26 50 телефон арқылы алдын ала тіркелу бойынша қабылданады. Тахауақтан Паттыдағы облыстық драма театры Мұхтар Әуезовтің «Айман Шолпан» музыкалық комедиясын көруге шақырады. Сондай Григорий Горенің «Забыт Герострата» трагикомедиясын көруге келіңіздер. Да знаю я, кто ты и откуда. Иван из другого мира. Тебя же там спрятали. Теперь ты вернулся. Но милости просим. Извините, там у вас что-то горит. Я зашел, а оно горит. Борется мое! Все горит! Назарларыңызға 28 қазанға арналған ауа райы туралы мәліметті ұсынамыз. Мұртық ауданында күн 1 градусқа дейін салқындайды, қар жауады деп күтілуде. Ағадасына бағанасы 1 градусқа дейін төмендейді, қар ралас жаңбыр жауады деп. Хырымтау ауданында күн 1 градусқа дейін салқындайды, жауын шашын болады. Бадамшадасына бағанасы 1 градусты көрсетеді, қар жауады деп күтілуде. Және Шалқар ауданында бағанасы 7 градусқа дейін жылыйды, күн бұлтты болады. Реке телеарнасы ауа райы қандай болмасын сіздерге көтеріңкі көңіл күй тілейді. Студияда болған Алиса Аманова. Келесі жүздескенше. Сенім клиник предлагает уникальные услуги на новейшем оборудовании. У нас вы можете пройти МРТ-обследование, УЗИ-диагностику, услуги ФГДС кабинета по самым низким ценам. Запись по телефону 53 00 53 50 26 50 8 702 267 43 93.